Міне, құрметті жамағат. Сондықтан осы күн бұл хақ күн, бұл таразы, хақ таразы. Алла Тағала амалдардың бәрін өлшейді. Ана Ибн Масуд радиаллаху анху, бағана біз айттық қой, семіз адамды кеп өлшейді дегенде. Ибн Масуд радиаллаху анху сахабалармен бірге отырғанда құрма ағашына жорғалап шығып, адамдарға құрма алып берейін деп жоғары қарай шыққан кезде бір жел тұрып сирақтары көрініп қалған. Сол кезде адамдар күліп жіберген, қылдай сирағына күліп жіберген адамдар. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху сөзі: "Уәллази нафси биядихи", жаным өзінің қолында болған Алламен ант етейін дейді. Лахума, Ибн Масудтың ана екі сирағы дейді, асқолу фил мизани мин ухудин, мына Ухуд тауынан да ауыр дейді ана екі сирақ. Ибн Масуд айтады радиаллаху анху, Құранның дейді ішінде бір аят жоқ, мен ол аяттың қай жерде түскенін білмейтін, қашан түскенін білмейтін. Қараңыздар, не көзделіп тұрғанын білмейтін дейді оның. Егер де мен естісем еді дейді, сонау бір жерде Құранда менен артық білетін біреу бар ма екен деп, түйе жететін жер болса міндім түйеге деген екен. Көрдіңіз ғой? Сондықтан сондай нәрселер, құрметті жамағат. Сіздің сирағыңыз бүкіл біреуге ұнамайды, түсіндіңіз ба? Сіздің түріңіз біреуге ұнамайды. Ол осы дүниеде өтіп беретін сынақ. Міне, Алланың өзіңізге берген түріне әбден риза болыңыз да. Ол қалаған түр бұл. Түсіндіңіз ба? Оның қалаған бейнесі сізге, оның қалаған сізге мұрны, оның қалаған денесі. Шүкір етіңіз. Ең басты нәрсе амалдармен баю керекпіз біз қазір. Міне. Сондықтан кетіп бара жатып ана жерде бір міскін тұрма, көзіңіз көрді ма, әдеттеніңіз, кетпеңіз оның қасына, бірдеңке беріп кетпейді. Бір жерде отырып пәленше ауырып қапты дей ма, жүгіріп барыңыз, бірдеңке апарып беріңіз. Міне, Алланың разылығын іздейтін заман, құрметті жамағат. Осы амал тарамайынша кеңінен, мына қоғамда нұр тарамайды ол. Ол сіздер арқылы, біздер арқылы тарайды. Әр жерде не істеп жүрсің, неменеге апарып бердің, туысқаның емес қой дегенде, Раббым бұйырған менің соны деңіз да. Көрсетіңіз, көтеріңіз Раббыңыздың дәрежесін қоғамда. Әр жерде бір міскінге барып бірдеңке берсеңіз, ауырған адамға бір нәрсені берсеңіз, операцияға бірдеңке берсеңіз, Раббым бұйырған маған соны. Алланың мөрін тастап кетіңіз сол жерге. Танысын халық Раббысының қандай рахымды екенін да. Оны сіздер мен біздер арқылы мәміледе танымаса, олар жүре береді солай. Міне. Сондықтан осы амалдар біздерді күтіп тұр, құрметті жамағат. Таразыға біз бара жатырмыз. Міне, пайғамбар Алла Тағаланың айтқан аятын қорытындылайтын болсақ, ол күнгі таразылау хақ. Фәмән сақулат мавазинуху фаулайка хумул муфлиқун. Кімде-кімнің сол күні таразылары, жақсылық амалдары ауыр тартса, сосын бәрін ояту керек халықта. Халық не айтып жатқанын да білмейді ол. Жаңа пайғамбар айтқандай, Раббымна халқым білмейді не айтып, тура жолға салшы деген нәрсемен көмектесіңіз әркімге. Сол шылғанда олардан қашып, олардан жиркену үшін емес, оларды жасау үшін сізді мұсылман қылған Алла Тағала. Сізден сол жақсылық шықса, иншалла, айналаны өзгертеді Алла Тағала Құдай қаласа. Сондай-ақ зиянға ұшыраудың жаңа тағы бір түрі Алла Тағала Құранда айтады: "Құл, айт пайғамбар оларға, иннал хосирина", сөзсіз зиянға ұшырағандар немесе тақырға отырғандар, ол кімдер деген кезде аллазина хосиру анфусахум, олар біріншіден өздерін зиянға ұшыратқан, екінші ва ахлихим, отбасыларын да зиянға ұшыратқандар дейді. Сондықтан сіздерге берілген отбасы, сіздер сол отбасына лайықты деңгейде ұстаз бол, лайықты деңгейде тәрбиеші бол, лайықты деңгейде соларды рахымға қамты. Міне, Алла Тағала секілді айыптарын жасырып, олардың жаңағы көмектес олардың түзелуіне, көтер олардың еңсесін, тәрбиеле, тарат Аллаға деген құлшылықта махаббатты да, дамыт балаларыңды артынан қалатын салиқалы нәрсенің қалып кетуіне еңбек ет. Әйтпесе жаңағы аятта өздерін де отбасыларын да зиянға ұшыратқандар дейді сол күні. Әла залика хуал хусранул мубин. Естеріңде болсын, біліп алыңдар. Нағыз зиянға ұшырау деген осы ғой дейді. Өзің де отбасың да зиянға ұшырап кетуді. Сондықтан бағалайық Алланың берген нығметін, құрметті жамағат. Аллахумма лакал хамду кама янбағи ли жалали вajhika.